Тойларымыз жақсы өте берсін, аман есен жығылмай, сүрінбей, аман есен тарқай берсін. Қалай істеп қуаттыңыздар, аман есен ма? Денсаулықта болсын. Әдемі болады. Жауын шашыннан жақсы ғой. Жауыннан. Былайдан гөрі жақсы, иә. Ой, әдемі болады жүдә. Мынау не жаққа жауды екен, әлі жаққа. Өткізбей қалған жаңбырдың ар жақ, ана шошқалар жаққа осы жауып тұр. Болады сондай сондай. Бұл жай жаумай жатыр. Бұл көрсету, осы Ташкент жақты көрсетіп жатыр. Осы жақтан келіп. Алла, шай. Жайлап үлкен арашса қазақ бар деген бір жақсы тілегін айтып жіберсін. Мына жиеніміз Жеңісбек құда қаласа мына балдарына той беріп, көкөрі беріп жатқан екен. Осы жерде әрдайым той тамаша болсын, жақсылық болсын, таққандары тойға берсін, мына балдарымыз өсіп өне берсін, арқасына ере берсін, көкелерінің жолын берсін. Әрдайым жақсылықта, той тамашада бас қосып жүре берейік, жақсылық болсын. Ой, жақсы, жақсы. Шапалақ болса енді. Шапалақ шапалақ қой. Бір адам шапалақ шықпайды де. Аяғыңмен шалқып болса. Ал мынау Жеңісбек жиеніміз балдарына азамат болғанына мына көкпар беріп жатқан екен. Мынау берекелі дастархандар жайылыпты. Құда қаласа балдарымыз үлкен бүгін тайға мінген болса, атқа мінген болса, құда қаласа таққа отыратын азамат жігіттер болсын, дендері сау болсын. Мына жайылған дастархан тек қана жақсылыққа жайылсын. Құда қаласа мынау көкпарымыз аман есен өтсін. Ынтымақ бірліктеріңіз жоғалмасын. Қария болып, бата болып, бата беріп жүре беріңіздер. Ал бата жалғас. Батыр тағасы. Болды енді, кеп бос жерге отыра берсек енді. Мына сөз естімедік. Тарихта қаласыз, а? Құрметті мына жігіттер. Бүгін Жеңісбек құданың құда қаласа мына ниет қылып балдарына мына көкпар беріп жатыр екен құда қаласа. Балдарымыз аман болсын, сол жігіттер құда қаласа үлкен елдің көпшіліктің азаматтары болып құда қаласа. Мына көкпар жақсылап шабылып, мына аттарымыз сүрінбей аман есен тарқай берсін. Отбасыларына береке, бірлік жолдаса. Тойлар болсын, құтты болсын енді. Тойымыз, көкпарымыз аман есен тарқай берсін. Ой, береке, әумин. Ал балдардың Сен тағасы. қалай? Балдардың тағасы. Көрінбейтін болсын. Пенсияға шықпаған қолым болсын. Ол пенсияға шыққан. Қосып беріңіз. Ниет қабыл болсын. Мына екі балаға жиендерге көкпар беріп той жасап жатыр екен. Мына жайған дастархан әрдайым жақсылыққа бұдан кейін жайыла берсін. Осы үйден береке кетпесін. Осы жерге әрдайым жақсылыққа келгеніңіздер. Әумин. Жақсы. Мына Жеңіс құданың беріп жатқан той құтты болсын. Жақсы қызық өтсін, аман есен тарқап. Мына балдар ер жетіп, үлкен жігіт болып, Жеңканың өзіндей дәу жігіт болып өсе берсін. Әумин, әумин. Осы Жеңканың несінде той бола берсін. Той құтты болсын. Ой, бәрекелді. Кел, отыр Жеңісбек, бата қылайық. Сіз айтсаңыз. Бата қылайық. Еліміз аман болсын, заманымыз тыныш болсын. Жеңісжан, тойларың құтты болсын. Бала шағаңның тойларына қызығын көр. Келін алып жақсы жерден нәсіп етсін. Бізге ұқсап үлкен ата болып жүре бер. Әумин. Аллаху. Бәрекелді. Құтты болсын балам. Ниеттер қабыл болсын. Сіздер сөйлесеңіз. Сөйлеп қойды. Жақсылық істерің құтты болсын. Перзенттеріңнің рахатын көр айналайын. Шаршамай, шалдықпай, келін екеуің соларды өсіріп, баптап, жақсы азамат қылып шығара беріңдер. Мына бүгінгі істеп жатқан көкпарың құтты болсын. Аман есен тарқай. Бәрекелді. Жақсы. Әмин. Ағайындар кеше осы көкпарды алған кезде тәтеммен ақылдасқан тұғынбыз. Білесіздер, аттың үстіндегі не бата қабыл деген. Енді бұл кісінің бар мақсаты мына балдарын өсіріп, былтыр той қылды, қыз ұзатты иншалла. Сонымен Аллаға шүкіршілік етейін деп, мына елдің батасын алайын деп кеше көкпар алған тұғын. Сол көкпарды біз сол жерден бастап ақылдасып келе жатырмыз. Осы көкпарды адалынан өткізейік, бата адалмен жүрсін. Соған бүгін көкпарға арақ араластырмаймыз, ішімдік араластырмаймыз деп ниет қыламыз, ағайындар. Соған бүгінгі көкпардан таңдай тақылдап жүргендер болса, кішкене кейінге қалдырып, басқа тойлары көп қой енді. Мына тойға сол арақты араластырмасақ, сұрағыштар болса, бергіштер болса, сұрайтындар нәпсін тиса, бергіштер қолын тиса, иншалла мына кісінің істеп жатқан негізгі ниеті адалдықпен бата алу. Бәрі адам не қылады, адалдықпен бата алсақ, дұға қабыл болса дейді ғой. Бірақ ортада осыны арақ араласқаннан кейін көбі шалыс кетеді. Сондықтан иншалла бүгінгі тойымызды адалынан, ағынан үлкен қуанышпен өткізіп алсақ деген ниет, Құдай қаласа. Соны бір қаперлеріңізді сақтасаңыздар. Жастарға да кішкене ай деп қойсаңыздар, жастар кішкене аяқ тартады, үлкендер кішкене бұндай нәрсені кеше айтылды. Арақ берілмейді, қойыңдар делінсе, жастар кішкене өздерін тиіп, келешек ұрпағымыз иншалла адалынан жүрсе дейміз. Сол осыны бір хабарландырайық деген иншалла. Алла разы болсын. Мен саған қосымша қылайын. Демек, енді мүйіздерің шықпайтын жерге келдіңдер ғой. Не рахат қылады, аман көз тойың той болсын. Неше бар екен, неше бар ма? Кел, Ерлан, бері кеш, Ерлан, Ерлан, бері кеш. Аналарды алды. Мен барамын, сен болады деп қойып едім да. Мен алсашы, жеке тамақты кино. Бұл өмірде біраз жылдан бері маған болған екен. Намаз етіп жүрген. Құдаға беру. 75 жылы мына жаққа бер. Сарыағашта, Асанбай. Сарыағашта. Аварияда жүрек дейсіз бе сонда? Алла өзің аман тыныштық берсін. Келеді екен, бұрышқа береді. Екеуі бар. Екеу аламыз ба? Үшеу аласыздар ма? Амалдаңыздар, үшеу алыңыздар. Екеу, үшеу. Үшеу алдында бұрышта. Міне. Жетіп, жетіп. Бар, бар. Отыр, алың, алың, алың. Сылам, бір адам келеді ғой. Ала бер, ала бер. Пышақтарыңыз бар ма? Кішкенайлар бір пышақ беріңдерші, жігіттер. Қайда отырасың? Қалай отырасың? Кел, кел, мен алдым отырасың. Алла қабыл етсін. Тойларың той болса берсін, балаларың бақытты болсын. Әрқашанда үйлерінде той болсын. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin arrahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ilahi hasıl bolған сауаптар, жайылған дастархандағы ішкен жеген тағамдарымыздың сауаптарын, е Раббым Алла, е Раббым Алла, барша өткен әулие әмбиелеріміздің, пайғамбарларымыздың рух шәріптеріне, е жаратушы егем, екі дүниеміздің сәруері пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламның рух шәріптеріне, айла азаларына, дос жарандарының, сахабаларының рух шәріптеріне, Ла илаха иллалла деп өткен кәлме қоймаған мұсылман мұсылматтардың, солардың қатарында осы қол жайып отқан момындардың марқұм болған ата-баба, туған туысқан, әулет, әждаттарымыздың рух шәріптеріне, Жәмиси дәметкен аруақтарға оқылған Құранның сауаптарын писабілла бағыштады. Алла ниеттері қабыл, мұраттары асыл болып, бүгінгі істеп жатқан қайыр ықсандары жаратқан. Алла ниеттер қабыл болсын. Атың кім сенің ей? Нұрислам. Нұрислам ба? Ана рекламада тұр ғой. Атқа мініп алып, жау алдым деп кетіп барады. Ағаларға бер, ағаларға бер. Сол жаққа ұзата бер. Бер, бер. Нұрислам аға неме дейді? Иә, иә. Төрт жақты. Сенің үлкенің ба бұл? Ана жігітке? Оттың барын ма? Табан кел. Иә, Балдардан үлкен ғой. Балдардан үлкен. Соқты жібере берсе, кейін болсын деймін. Бір көкпар бер. Деген жерден Бір деп сұрап, осы Жақсы. Иә, иә. Қабыл болсын. Деген жерде қатып қойсын. Отбасыларға тыныштық, қуаныш, жақсылық болсын. Мына көкпарымыз аман есен тарқасын. Балдарымыз үлкен азамат болып өсе берсін. Ha, бәрек, ай, енді тұра береді. Оғар көке, Иманқұл көке, Үсен, Ернаш көкендер, Рүстем құдамыз, той төріндегі бір баталарыңыз берсеңдер. Пернехан көке, Мамыр. Кім кімді деп жамандар, сенің де білдей балаң бар. Бірақ көке микрофонды алыңыздар. Көке. Бата беріп алыңдар, кейін оқиын. Айналайын ағайындар, көкпарға келген қауымдар, мынау менің інім, жеңісінің мына балдарына арнап көкпар шаптырып жатыр. Ұлдарына арнап Құдайға шүкір, Жеңісбай, айналайын ниетің қабыл болсын, балдарың үлкен азамат болсын. Мына көкпардың жақсы ойнап күліп тарқасын айналайын. Амандық саулық болсын, еліміз аман болсын, балдарың өсе берсін жаным. Еш жамандық көрме, осы балдардың ұл тойларын ырық әйтеуір Алла жеткізсе көреміз. Жақсылық болсын, жақсылықтарын өздерің көр. Еліміз аман болсын ағайындар. Не дейміз, мына көкпар жақсы өткізуге бәріне бірге атсалысыңдар. Ел аман болсын, заманымыз тыныш болсын. Аллаху акбар. Бисмиллахиррахманиррахим. Құрметті айналайын шабандоздар, палуандар, мінекей бүгін біздің ініміз мынау Жеңіс баланың ұл тойын беріп жатқан екен, айналайын құтты болсын. Алдарының рахатын көріңдер. Мынау ат шабар айналайын шабандоздар, аттарының тұяғы сүрінбей, мынау ойнап күліп, ат шауып, мәреден мәреге жете беріңдер айналайын. Аумин, Аллаху акбар. Алкым Рүстем айналайын, құдама. Жиендер. Ассалаумағалейкум. Көпшілік қауым, мына жез, мына ниетің қабыл болсын, мына балдарың қызын көріп, бұдан да үлкен жасай берсін. Ой, бәрекелді, тілектеріңіз, ниеттеріңіз қабыл болсын. Ал айналайын Жеңісжан бүгінгі мынау ниет етіп беріп жатыр екенсің балдарыңа. Ат жалын тартып мінгеніне көкпар беріп жатыр екенсің, мына көкпарың құтты болсын. Ниеттерің қабыл, мұраттарың асыл болсын. Келінмен қосағалы осы мынау Нұрислам ағады, осы балдарың рахатын көріп, ортасында марқайып жүре бер. Ал көкпар жүйер қауым айналайын. Аттарының, атбегілер аттарының белі талмасын. Шабандоздар тақымдары талмасын. Сүрінбей, жығылмай Құда қаласа осылай аман есен тарқай берсін. Тойымыз тарқамасын, тойымыз той бола берсін. Аллаху акбар. Құрметті құда, Жеңісбек құда, мынау тойларыңыз құтты болсын, мына Құда қаласа. Азаматтарымыз үлкен азамат болып, елдің көптің адамы болсын, Құда қаласа. Мына көкпар сүрінбей, аман есен тарқасын, той жұғысты болсын, бақытты бол. Ассалаумағалейкум көпшілік. Мына бүгін менің бауырым Жеңісбек Ниет қылып көкпар алады екен. Мына Сеңгірбаевтар отбасын сыйлап келгендеріңіз үшін үлкен рахмет. Мына екі жігітіміз менмен деген бір жігіт болып өсіп, елдің қамын ойлайтын азамат болсын, Құда қаласа. Жеңіс інім, ниетің қабыл, мұратың асыл болсын. Не тілесең, Алла Тағала тілегіңді бере берсін. Әмин, Аллаху акбар. Әмин. Енді Есенғали мырза, шартаққа келсеңіз енді, Есеке, келіңіз. Мына ата бабалар рухына бір Құран бағыштап шығыңыз, микрофонды алып алайық. Ассалаумағалейкум. Жеңіс бауырым, мынау бүгін балаларыма беріп жатқан көкпарың құтты болсын, Құда қаласа. Келін екеуің бақытты болыңдар. Шабандоздардың тақымы талынбасын, аттар сүрінбесін, аман есен өткізуді Алла нәсіп етсін, Құда қаласа. Балдарымыз үлкен жігіт бола берсін. Әумин, Аллаху акбар. Әумин. Ал не дейміз, балдарымыз үлкен жігіт болып өсе берсін, Құда қаласа солардың қызығын, жақсылығын көре беріңдер. Бәріңіз де осы той жұғысты бола берсін. Әумин. Рахмет, көкпар басты болады, кейін көкпар барысына бере жатармыз енді үлкендерге. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى آمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اغفر لنا والوالدينا والأستاذين والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا رفيع الدرجات ويا منزل البركات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين. Мына оқыған Құрандарымыз өздеріңе қабыл қыл. Хасыл болған сауаптарды ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның рухына, өмірден өткінші болған жәмиеке әулие әнбиелер рухтарына, осы жерде әмин деп қол жауып отырған мына халқымыздың я Раббана кәрім өмірден өткінші болған үлкен кіші әруақтарына, осы Сеңгірбаевтар әулетінен өткен үлкен кіші әруақтарға хасатан бағыштадық. Өткендерімізді өз рахметіңе ал, қабірлерін кең қыл, біліп білместен қате күнә кемшіліктерін өзің мағфират қылып, қабірлерін осы Құран нұрларыменен жарық қыл. Я Раббана кәрім Жеңіс ағамыздың отбасына, мал жандарына, кәсіптеріне өзің береке бер. Бүгінгі болып жатқан барша тілектерін өзің қабыл қыл, тілектері артығымен, жақсылығымен, хайырлығымен нәсіп ет. Мына өсіріп отырған ұл қыздарын я Раббана кәрім екі дүниеде де абыройлы, екі дүниеде де бақытты ет. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. Той тойға ұласын иншалла. Амин. Ал енді жігіттер еліме Қазақстан мемлекеттік әнұранына кезек берейік. Барлығымыз бірге шырқайық. Егеменді еліміз мәңгі жасай берсін. Ендігі кезекті гимні одан кейін төрешіге сөз беріп кейін көкпарласын. Беретінге беріп жатсыңыз енді. Енді құрметті айналайын палуандар, мына кезекті төрешілерге берейік. Медеу ағамыз Саян Сарыағаштан келіп отқан мына төрешілердің төрағасы, Қарақылды қақ жарып неше тойларды өткізіп жүрген Медеу ағамызға микрофонды берейік, көкпардың тәртібін түсіндіріп өтсін енді. Ассалаумағалейкум, құрметті көкпар сүйер халық. Жеңіс, жеңіс, той құтты болсын, той той қаласын, құда қалса. Құда қалса, осы той жығылмай сүрінбей аман есен осы ел үйіне аман есен жетіп қайта берсін, құда қаласа. Не ниет қылсаң, ниетіңе жете бер. Құрметті шабандоздар, атбегілер, ауа райы әдемі болып тұр, құда қаласа. Енді абайлап аттарыңызды саласыздар, жер сәл тайғақтау. Көкпардың салмағы біреу 55, біреу 50 кило. Айналдыру бар, жетектеу бар, мәреге таза ішіне кіргізесіңдер. Сыртқа 1 метр түссе болдыр деп кеп тұрмаңдар. Есептелмейді жігіттер. Одан кейін көкпардың 4 аяғы бар. Мен ұстадым, сен ұстадың деп ерегіспеңдер. Ерегісесіңдер, сразу 3 бар қара нарға тұрасыңдар жігіттер. Ат құлады, тоқтаңдар, свисток болады, сразу тоқтаңдар. Өтініш сендерден. Ат салып неғма. Аттарын абайлап қосыңдар. Құдай әуметтерін берсін, аман есен шауып алыңдар. Ассалаумағалейкум. Жеңіс ағаш, той құтты болсын. Құдай қаласа, не ниет қылсаң, ниетіңе жет. Мына құрметті палуандар, мынау 1 метр жетпей қалса, келмеңіздер. Өздеріңіз жүректеріңіз сезіп тұр. Іші сіздердікі мәрені, сырты біздікі. Қарамай ма, басынан ұстап тұрмаңыздар. Қарамағаннан кейін жіберу керек. Егер тағы сөйтетін болсаңыздар, 3 бар қара нар болып кетесіздер. Менікі, сенікі деген жоқ, бұл халықтың көкпары. Рахмет. Көкпарды апарып тастаңыздар енді ортаға. Мына төрешілер жақсылап қарайсыздар. Палуандарға Құдай әумет берсін. Жақсылап ойнап күліп шауып. Бүгінгі Нұрислам және де Ағаділ балдарымыздың нағашысы, Рүстем нағашысының 100 долларын барып аласың. Нұрғали атасының 100 долларын келіп аласың, басталады. Көкпарды апарып тастаңдар ортаға. Таса, таса. Түсті ма жерге? Жақсылап қара, түсір. Еңкей, еңкей, бүгінгі тойымыздың алғашқы жалау салымы. Нұрислам Ағаділ балдарымыздың Рүстем тағасының арнайы тіккен 100 долларын барып аласың. Нұрғали атасының 100 долларын келіп аласың. Ал, шап, қайна. Айналайын палуандар. Алғашқы жалау салым, 100 долларды барып аласың, 100 долларды келіп аласың. Біреуге тәтті өтірік ұнайды бірақ, біреуге ащы шындық шырай бұрады. Адам кейде ұмытады жақсылықты, жақсылығыңды ұмытпайды Құдай бірақ деген. Жақсылықтың нышанменен Алланың нұры жауып тұрған бүгінгі күнде жақсылап ойнап көп шауып алыңдар жігіттер. Себебі адам жақсы қыдырып, несібе соңынан шұбырып жүреді деген. Шап! Терең шашқан қазақтың еркініктен бастау алған тамыры. Өсиет туған қарттар, қасиет туған жастары, әлемге әйгілі қазағы, бірліктің жолын бастады. Адамдық жай. Нариман айналайын бақытты бол. Көкпар Нариман палуан басып жатыр. Ғалымжан палуанға ауысып жатыр көкпар. 100 долларда Рүстем тағасының тіккен 100 долларын барып аласың. Нұрғали атасының тіккен 100 долларын келіп аласың. Жақпажы көкеміздің байқа, байқа. Мәреге алдырамыз, көкпарды мәреге алдырамыз. Көкпарды мәреге алдырамыз, палуандар. Еңкей, еңкей айлай палуан. 100 долларды барып аласың, 100 долларды келіп аласың. Шап! Пәтеренді айдалай. Ешқандай шаршы алаңда тыс жоқ деген. Өсиет туған қарттары, қасиет туған жастары, әлемге әйгілі қазағы. Бірліктің жолын бастады, адамдық жайлау жерінде, адамдық туған аспаны. Адамдық жайлау жерінде, адамдық туған аспаны. Нұрсейіт палуан мықты бол енді. Айда енді, айналайын. Қамшыны беріп айда. Көкпар көтеріліп кетті. Мәжит палуан тақымында көкпар. Бер енді қамшыны. Алғашқы жалау салым, Жеңіс ағамыздың тойының алғашқы жалау салымы. Балдардың Нұрислам Ағаділ баламыздың нағашысы Рүстем тағасын тіккен 100 доллары. Көкпар Мәжит палуан тақымында кетті. Көкпарсыз қалды, айналдырып апарып тастаңыз. 50 метр айналдырып апарып тастаймыз, палуандар, қай қайсысын болса да. Жаңылыспаңдар, 50 метр айналдырып апарып тастаймыз. Тартысып, қызықтырып, ойнап күліп шауып алыңдар бүгін көкпарда. Елмұрат палуан мықты бол енді. Димаш палуан мықты бол енді. Көкпар Димаш палуан тақымда 50 метр айналдырып апарып тастайсың. Димаш жан. Айналдырып әкеліп тастайсыңдар, айналайын, палуандар, айналдырып әкеліп тастайсың. Төменгі мәре есеп емес, айналдырып әкеліп тастайсың, қай қайсың болсаң да. Бұл көкпар атадан қалған аманат ет. Көкпарыңды тартқанға қамшы көтерген жаман ет. Көкпарды тартқанға шыдай алмасаң, палуанмын деген аттан садаға кет деген, тартыс тартып шабыңдар. Ернұр палуанның тақымында көкпар. Ернұржанды 50 метр айналдырып апарып тастайсың көкпарды. Тобылға атты әкелсін деп жатыр Шартаққа. Төменгі мәре есеп. Төменгі мәре есеп, Исабек көкеміздің баласы Ернұр палуан тастады мінекей. О, Ашым ата президенті, Ашым ата көкпар алаңының президенті, палуан Әкімбай көкеміздің атыменен, тойхананың аты. Арда күнен атты тұлпарменен Исабек көкеміздің баласы Ернұр палуан тастады мінекей. Салым құтты болсын, Әкімбай көке. Елмұрат палуан көтердің енді. Димашқа ауысып жатыр көкпар. Айда, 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 Димашан айда енді. Жігіттер, мәреге жақындап тұрамыз, мәреге жақындап тұрамыз. Жиналмай атамаймыз. Димашжан, кіргізіп таста енді. Есеп. Екі, екі, 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың. Төмен. Қыркелестен келген Айтулы атбегі Қазыналы қария Пердебай ақсақалдың Хан атты тұлпарыменен, Қыркелестен келген Пердебай ақсақалдың Хан атты тұлпарыменен келуін Димаш палуан тастады 100 долларға. Баруын Әкімбай ақсақалдың Ардагүлен атты тұлпарыменен Исабек көкеміздің баласы Ернұр палуан тастады. Салым құтты болсын. Келуін жоғарғы мәре. Қыркелестен келген Пердебай ақсақалдың Айтулы атбегі Қазыналы қария Пердебай ақсақалдың Хан атты тұлпарыменен Димаш палуан тастады, мінекей. Салым құтты болсын, Димашжан. Айда енді, айдалай палуан, 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың деді. Шап! Қасымхан палуан, мықты бол. Көкпар түсіп қалды. Ерман палуан, Көкпар Ерман палуан тақымы. Тойбашы Әлібек көкеміздің баласы. Көкпар ауысып жатыр, мінекей. Арысбек палуан тақымында, айналайын. До свидания атты тұлпарменен Ырысбек палуан. Тигр. Төменгі мәре, есеп. Айтулы атбегі Шеңгелдіден Серік Мырзаның тұлпарыменен Арысбек палуан төменгі мәрені тастады. Көкпар көтеріп келе жатыр. Мәрені аштырамыз. Ақберген палуан тақымында көкпар. Айда, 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 айда. Есеп, екі, екі, айналайын палуандар, 10 000 теңгені барып аласың. 10 000 теңгені келіп аласың. Баруын, баруын төменгі мәре. Шеңгелдіден келген Айтулы атбегі Серік Мырзаның тұлпарыменен Ырысбек палуан тастаса, келуін. Бағлан палуан, ат кімдікі? Алтын келген Қазыналы қария Әліпбай ақсақалдың атыменен келуін Бақберген палуан тастады, мінекей. Салым құтты болсын. Айда енді, айдалай палуан, айда. Үшінші жолы, салым, 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың деді. Төменгі мәре, есеп. Бегінұр палуан тастады, мінекей. Көкпар Ерман палуан тақымында Батыр Бағлан палуанның інісі Тойбашы Әлібек көкеміздің баласы Ерман палуан тақымында келе жатыр көкпар. Айда енді, Ерманжан, айда. Айда, айда, Ерманжан, айда. Есеп, есеп жақа, екі, екі, 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың. Келін, Айтулы атбегі, белгілі кәсіпкер Береке ауылдық Бекмұрат мырзаның, үш ата Бекмұрат мырзаның атыменен Тойбашы Әлібек көкеміздің баласы Ерман палуан тастаса, төменгі мәре. Дінмұхаммед көкеміздің баласы Бекнұр палуан, ат кімдікі? Айтулы атбегі Қазыналы қария Шанан атамыздың Қыран қасқа тұлпарыменен Ділмұхаммед көкеміздің баласы Бекнұр палуан тастады, мінекей. Көкпар көтеріліп кетті. Тартыс, тартысы қызыл тын шабыңдар. Әбділ атамыздың немересі Зәуірбек палуан, мінекей. Төменгі қарай есеп. Осы тойхана Шартақтың алаңы Әкімбек көке, той төріне бір бата беріп қойдыңыз. Ал, айналайын жиналған көпшілік, мынау Жеңіс қайным, құда қаласа, Алладан не тілесең, Алла тілеуіңді берсін, шаңырағыңда шаттық болсын. Мына өсіріп отырған қыздарыңның, құда қаласа, Алла нәсіп қылса, рахатын көріп, біздер ұқсап пенсияға шығып, өмірлі шұғыл болуды Алла нәсіп етсін. Осы көкпар бәріңе жұғысты болсын. Аумин, Аллаху акбар. Аумин, рахмет, көке. Е, Нұрбол палуан айда, жаңа талаптық Нұрбол палуан тақымда келеді көкпар. Қамшыны берен, Нұрболжан, қамшыны бер. Ya, aynen. Ya, vallahi ya bomba. Valla dolaşacak bomba. Havlu var. At sorma. Ey, akimet var. Ya, өткен. Екей, екей, 10 000 теңгені бар боласың, 10 000 теңгені келіп аласың. Төменгі мәре. Осы нағыз көкпар жанашыры Тасқұдықтық Ербол төрешінің құрметті тұлпарыменен Әбділ атамыздың немересі Зәуірбек палуан тастаса, жоғарғы мәре жаңа талаптық Нұрбол палуан. Кел, Нұрболжан. О, әкесі Құралбай ақсақалдың қазығына біткен жаңа ат Алмаз қасқа атты тұлпарменен баласы Нұрбол палуан тастады, мінекей. Салым құтты болсын, Нұрболжан. Көкпар көтеріліп кетті. Айда енді, айдалай палуан, айда. Бер қамшыны. О, төменгі мәре Мақташ көкеміздің баласы жаңа талаптық Тасқұдықтан келген Марат мырзаның тау торы атты тұлпарыменен Мұқташ көкеміздің баласы Назарбай палуан тастады деген хабар келіп жатыр, мінекей. Алдаштырамыз, жігіттер, алдаштырайық. Қасымхан палуан тақымда келе жатыр көкпар. Айда, Қасымхан. Жігіттер, бәрін сәл. Есеп таста енді. Екей, екей, 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың. Төменгі мәре, төменгі мәре. Нұриман, жоғарғы мәре, Нұриман мырзаның атыменен Қасымхан палуан тастаса, төменгі мәре Мұқташ көкеміздің баласы Назарбай палуан. Тасқұдықтан келген Айтулы атбегі Марат мырзаның тұлпарыменен Назарбай палуан тастады, мінекей. Аттың аты Тау торы. Өмір сүреміз, осы жұрт не айтам деп, Ұлыққа сенбеске. Ең жас атбегі Нұриманның атымен тастады, мінекей, Қасымхан палуан, айналайын. Бүгінгі бүлдіршін ертең кім болатын кім білсін дейді. Өзі баққан атынан жасы кішкентай. Серікбай ақсақалдың Әлем торы атты сәйгүлігі екен, мінекей. Нұриманның баптауындағы ат. Айда, айда, айдалай, палуан, айда. Ақжол жаным мықты болайды, айналайын. Көкпар Ақжол палуан тақымда. Адамға бүгін адам жат. Сөйлемей сөзді садамда. Бір-бірімізбен қырылып кеттік бәрін жамандап. Әр қазақ жалғызым десе, бұл өмір маған саған бар. Бір күнді өткізіп жүрміз ертеңгі күнге алаңдап. Кім кім кімдерді жамандар? Сенің де білдей бағаңдар. Ер басын Көкпар Бека палуан тақымына ауысып жатыр. Сөз бар, жаман бар. Жаныңды роман. Айда енді, Бека, айда. Намысқа тиер надандар. Сен жайлы сөз таратады. Сен араласпайтын адамдар. Сен жайлы сөз таратады. Сен танымайтын адамдар. Кім кім кімдерді жамандар? О, төменгі мәре. Тасқұдықтық көкпар жанашыры төреші Ербол мырзаның атыменен Тағыбай көкеміздің баласы Бека палуан тастады, мінекей, көкпар көтеріп келе жатыр. Намысқа тиер надандар. Дарханнан келген Имантай, Шартаққа кел. Сен араласпайтын адамдар. Сен жайлы сөз таратады. Сен танымайтын. Елмұрат палуан тақымында көкпар. Сырттасын, Елмұрат, сырттасын. Жалауға туралап айда. Шап енді, айналайын, қай қайсысын болса да. Елімде соқсын жүрегім, елімде соқсын жүрегім. Елімде туайын салмайын көдейін. Есеп, еңкей, еңкей. 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың. Елімде соқсын жүрегім. Жоғарғы мәре. Елмұрат палуан, ат кімдікі? О, врач. Бауыржан мырзаның атыменен жоғарғы мәре. Елмұрат палуан тастаса. Марат мырзаның, Бақыт мырзаның баласы Елмұрат палуан тастаса, төменгі мәре. Төреші Тасқұдықтық Ербол мырзаның атыменен Тағабай көкеміздің баласы Бека палуан тастады, мінекей. Сарыағаш ауданымыздың мақтанышы, белді палуандарының бірі, мінекей. Елімде соқсын жүрегім, елімде соқсын жүрегім. Елімде туайын салмайын көдейін, көше шаппайын. Айда, айда, айналайын, палуан. Қарындасымның ағашын қылышқа байлап, намысын батыр боп қуған барысым. Тәуелсіздіктің тамышын, азаттығының барышын арманда кетті. Шап айналайын, палуан. 10-шы жолау салым. Жеттік, мінекей, 9-шы жолау салым. Азаттық алған ағашын алла бергенді асай бер. Тәуелсіз Қазақстан мәңгілік жайна жасай бер. Елімде соқсын жүрегім, елімде соқсын жүрегім. Елімде тумайын салмайын көдейін, көше шаппайын. Елімде соқсын жүрегім, елімде соқсын жүрегім. Елімде тумайын салмайын көдейін, көше. Мырзаның Миллион көк атты тұлпарменен Еркебұлан палуан тастады. О, Дәусақ палуан көкеміздің баласы тастады мінекей, төменгі мәре. Салып құтты болсын. Әсіл ақсақалдың немересі. Bakar көтеріп келе жатыр. Ай, аттығына ат құлап қалды. Атты тұрғызып жібер. Барлығы ағынан болсын, осы палуандардың бағынан болсын деп жатырмыз мінекей. Алланың нұры жауып тұр. Ойна күліп шауып алыңдар айналайын палуандар. Көтер басқаны. Әлемге әйгілі қазағы, бірліктің жолын бастады. Адамдық жайлау жерінде, адалдық қылған нышаны. Өсиет туған қарындас, қасиет Ана талақты Нұрбол палуан тақымына келе жатыр. Құралбай ақсақалдың баласы. Нұрбол палуан мықты болады, жақындап қалдың. Есеп, еңкей, еңкей, 10 мың теңге бар боласың, 10 мың теңге келі боласың. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре. Құралбай көкеміздің қазығына біткен жаңа ат. Бүгінгі тойда екінші салымы, палуанның да аттың да екінші салымы. Нұрбол палуан тастады мінекей. Атта палуан да Құралбай ақсақалдікі. Көтер енді айналайын, палуан көтер. Ернұр палуан мықты бол енді. Көкпарды Ерман палуан көтерді. Батыр Бағлан палуанның інісі. Ерман палуан айда. Он мың теңгені бар боласың, 10 мың теңгені келі боласың деді айналайын палуандар. Айналайын, бару қайтып болайын деп тұр, Ерман көтерді қайтадан. Айда, айда, айда. Қайтадан әрекет қыл, атқа мін, қайтадан әрекет қыл, айда, Ерманжан. Сегірбаевтар әулетінің көкпар тойы мінекей. Көкпар Тайшын палуан тақымда келе жатыр көкпар. Азан шақырып қойылған есімі Нұр болсын. Айда енді. Айда, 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 айда. Жалау не істейміз? Еңкей, еңкей, 10 мың теңгені бар боласың, 10 мың теңгені келі боласың, төменгі мәре. Достық екіден келген Құрманәлі қажының Миллион торы атты тұлпарменен тойбашы Әлібек көкеміздің баласы Ерман палуан тастады. Ерманжан салымды алып кет. Жоғарғы мәре. Тайсын палуан кел, салымды алып кет. Төменгі мәре Достық екіден келген Құрманәлі қажы, Айтулы атбегі Қазыналы қария Құрманәлі қажы атамыздың миллион торы атты тұлпарменен Қойбашы Әлібек көкеміздің баласы Ерман палуан тастаса, жоғарғы мәре Жаңарықтан келген Айтулы атбегі Арал, осы қойдың күйеу баласы Арал мырзаның атыменен Тайсын палуан, Нұрболсын палуан тастады мінекей. 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың дедік айналайын палуан. Шап! Адамдық тұнған аспаны. Баласының болмысынан арылған, баласының бойы бекем жарылған. О, Исабек көкеміздің баласы Бекнұр палуан тақымда. Дінмұхаммед көкеміздің баласы Бекнұр палуан тақымда мінекей көкпары. Бірліктің жолын бастады, адамдық жайлап жерінде. Көзден кетсе де көңілден кетпеген марқұм Дінмұхаммед көкеміздің баласының тақымында кетті көкпары. Қасиет тұнған жастары, әлемге әйгілі қазағы, бірліктің жолын бастады, адамдық жайлап жерінде, адамдық тұрған аспаны. Өсиет тұнған қарттар. Димаш жамақты бол енді. Көкпар Димаш палуан тақымында дейді. Қоңыр төбелі Талғат көкеміздің баласы Димаш палуан тақымында. Айда айналайын Димаштан қамшылер айда. Адамдық жайлап жерінде, адамдық тұрған аспаны. Сыртта жүрсін айналайын Димаштан туралап, мәреге туралап айда. Тура айдап келе бір айналайын. Сырттасын палуан, сырттасын, мәреге туралап кіргіз. Жалауды көтеріп тұрамыз яка. Есеп. Екей, екей. 10 мың теңгені, 10 мың теңге бір серкені барып аласың. 10 мың теңге бір серкені келіп аласың. Жоғарғы мәре, Қоңыр төбелік, Талғат көкеміздің баласы Димаш палуан. Ат кімдікі Димаш? Айтулы атбегі Қазыналы қария Мамырбай ақсақалдың Барон атты тұлпарменен Талғат көкеміздің баласы Қоңыр төбелік Димаш палуан тастады мінекей. Төменгі мәре Бекнұр палуан салыңды алып кет. 10 мың теңге бір серкені барып аласың. 10 мың теңге бір серкені келіп аласың. Шап! Hayda! Yıldızlar жүрмеген, көрмеген, білмеген, достарым қайда деп сағынып жүрмеген Алматыда, Алматыда. Жұлдыздар жүрмеген, көрмеген, білмеген, достарым қайда деп сағынып жүрмеген Алматыда, Алматыда. Сартай балуан көтер енді. Төменгі мәре бұдан алдыңғы, төменгі мәре көзден кетсе де көңілден кетпеген. Марқұм Дінмұхаммед көкеміздің баласы Бекнұр палуан. О, Айтулы атбегі Дәулет мырзаның атыменен, тойхананың аты Дәулет мырзаның атыменен Бекнұр палуан тастаған болатын мінекей. 10 мың теңге бір серкені барып аласың. 10 мың теңге бір серкені келіп аласың деген айналайын. Шап! Шын мықтыда шаршалаңда тұсау жоқ деген. Айда! Алмас көкеміздің баласы Сартай палуан тақымда кетті. Жаузыбек мың бала. Айда енді Сартай палуан айда. Төменгі бары Сейіл көкеміздің баласы Томи палуан тастады мінекей. Сарыағаш ауданы көкпар федерация төрағасы Ықтияр ағамыз болса той төріне бір бата беріп тілек айтып кетсеңіз. Ықтияр Бақтиярұлы мырза болса, жантақты ине қылып, жаңғақты түйме қылып түйістіріп той басқарып жүрген, ел аузында жүрген Айтқұл тойбасшы болса той төріне бір бата беріп кетсеңіз. Көкпар Ерлан палуан тақымда айда айда. Ерлан палуан айда енді атақты Есім палуанның інісі. Не болып жатыр? Жәке, Еркей, Еркей, 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Жоғарғы мәре. Сейтжан көкеміздің баласы атақты Еркей. Еркей айналайын, 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Жоғарғы мәре. Осыдан кейін тек ауыстырады екен сөрешілер. Ерланжан салымды алып кет. Белгілі кәсіпкер іскер азамат, елі бірлік, Саңырау, Саңырау Серік мырзаның атыменен атақты Есім палуанның інісі Ерлан палуан тастады мінекей. 10 мың теңге бір серке салым. Серке аласың Ерлан. Сейтжан көкеміздің баласы, атақты Есім палуанның інісі Ерлан палуан, елі бірлік, Айтулы Атбегі белгілі кәсіпкер Саңырау Серік мырзаның атыменен тастады мінекей. Төменгі бары салған палуан салымды алып кет. Томи палуан салымды алып кеткен. Сейілбек палуан көкеміздің баласы Томи палуан, төменгі бары мінекей. 10 мың теңге бір серке салым. Ат кімдікі Томи? Жайдақ Сәкен мырзаның атыменен тастаған болады міне Томи палуан. 10 мың теңге бір серке салымға қол жеткізді мінекей. Ей бауырлар, тыңдасаңыз бастан етіп бұл жалған, бұл жалғанды тұрақтап мекен етіп кім қалған? Батырды кетіп барады жау деп тілек сыланған, байлардың өтіп барады дүниесі қуанған, кедейді кетіп барады ештеңе тауып бере алмай, көрінгеннен сұранған, малды да кетіп барады сұрасаң бермей жыланған, рахатын оның көрмесең, не пайда жиған бұл малдан деген. Таққан таянғандарыңыз, қазақтың өз қолы өз аузына жеткенде, құлай бастарын тойдан айырмас деген. Бүгінгі тойда ойна күн шауып алайық. Шап! Көкпар федерация төрағасы Ақтияр ағамыз болса той төріне келсеңіз. Әбден атамыздың немересі Зәурбек палуан тақымында кетті көкпары. Айда енді Зәурбек. Осы Құдайдың берген дүниесін мақтанып емес, осы палуандармен бөлісіп шаттанып той жасап отқан Жеңіс ағамыздың ниеті қабыл, мұраты асыл болсын дейміз. Бүгінгі бүлдіршін ертең кім болатын кім білсін деген. Сахановтан келген Айтулы атты Қазыналы қария Жұмаділов Серік ақсақалдың Алатау атты тұлпарыменен Әбділ атамыздың немересі Зәуірбек палуан тастады мінекей. Шап айналайын палуан. Осы келгеннен кейін көкпар ауыстырамыз, Жандос. Айда, айда, айда. Көкпарды ауыстырамыз, тіке шартақ қайда, айналайын палуан, шартақ қайда? Шартаққа қарап айда, шартаққа. Көкпарды ауыстыруға келуі. Айтулы атты Құдірет мырзаның тұлпарыменен Әбсаттар палуан жоғарғы мәрені тастаса, төменгі мәре Сахановтан келген Жұмаділов Серік ақсақалдың Алатау атты тұлпарыменен Әбділ атамыздың немересі Зәуірбек палуан тастады мінекей. Көкпарды апарып ортаға таста. Жеңіс төрешінің ақталауын әкеліп берсеңіз, Ырысбек сұрап жатыр. Екей, екей айналайын палуан, 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Тілек айтам көкпарды шапқан үшін, ей жігіттер, барлығына бақтарысын. Аттың күшін сынаған біздің қазақ, азаматты сынаған аттың күшін. Бәріңде көкпар шабамын деп біліңдер. Бабалардың тура жолын сақтау үшін, дүние үшін шаппаған біздің қазақ, көбіктерді шығарған көкпар үшін дейміз ағайындар. Шап! Төменгі мәре Нұрсейіт палуан тастады мінекей. Автосервис Өмірзақ мырзаның Еркетай атты сай көлігіменен төменгі мәре Нұрсейіт палуан тастады мінекей. Нұриманжан кел. На, Нұриманға беріңіздер микрофон. На, Нұриманға беріңіздерші микрофон. Нұриманжан, тез айт, көкпар кетіп қалмасын. Ассалаумағалейкум, көкпар серғым. Мен бірінші бата берейін. Іштем болсын берейін. Ықыласпен ойласаңыз, ақ батамды берейін. Жарық Алла қабыл ет, жарық алдың қамын ет. Ізет абырой бәдәулет, қыдырғанға бақ болсын. Әр Алла оңбасын, пайғамбар болсын қолдасын. Өткендерді ойласам, Алла өзін қолдасын. Басыңа Алла бақ берсін, баяндығын нақ берсін. Қырда жүрген қыдырды дәл алып келсін. Тәңір берген еспен кетпесе кетпесін. Таса. Оралмаған дұшпан Еркей. мұрадына жетпесін. Еркей айналайын палуан. Алла оңбасын, пайғамбар болсын жолдасын. Өткендерді ойласам, Алла өзін қолдасын. Басыңа Алла бақ берсін, баяндығын нақ берсін. Қырда жүрген қыдырды дәл алып берсін. Тәңір берген есіме кетпесе кетпесін. Көре алмаған дұшпаным мұрадыңа жетпесін. Аманда болсын, мал болсын, еш жамандық болмасын. Шүбереген үйінде балаларың көп болсын. Құл-құлақаттың қуатын берсін. Альхамдулилля берекетін берсін. Амин, Аллаху акбар. Амин. Міне бүгінгі бүлдіршін ертең кім болатын кім білсін дейді. Ертеңгісін осы күннен көрсетіп жүрген ең жас атбегі Нұриман палуан айналайын. Төменгі мәре сервис Өмірзақ мырзаның атыменен, Өмірзақ мырзаның атыменен Нұрсейіт палуан тастаса, жоғарғы мәре Рахат палуан. О, әкесі халық көкеміздің атыменен жоғарғы мәре Рахат палуан тастады мінекей. Қазығына біткен жаңа ат. 10 мың теңге бар боласың, 10 мың теңге келіп аласың деді айналайын палуандар. Бүгін мына Жеңіс ініміз беріп жатқан көкпары құтты болсын. Отандарында жақсылық, жастары өсіп, үлкен той, бұдан да үлкен той бола берсін. Дастарханы мол болсын, дендері сау болсын. Әумин. Амин, рахмет көке. Сарыағаштан келген Жеңіс төреші болса, той төріне бір бата бер, тілек айтып кетсеңіз. Көкпар Нұрбол палуан тақымында. Келі Келес аудандық палуан мінекей, Нұрбол палуан тақымында кетіп барады. Жеңіс төреші. Осы екі Жеңіс аман болсын деп жүреміз ғой. Ассалаумағалейкум. Жәке, ниет қабыл болсын, құда қаласа. Балдарыңыздың қызығын көре беріңіз. Ұрпағыңызды мың жасаңыз. Жігіттер жығылмай сүрінбей аман есен, құда қаласа, үйлеріне аман есен қайтуды Аллахым нәсіп етсін. Әумин. Амин, рахмет. 11 ақпан күні құдай қаласа көкпар береді Жеңіс ағамыз міне төреші. Ниеттер қабыл болсын. Көкпар Нариман палуан тақымда Айдажан, Нариманжан Айда. Айда енді Нариманжан. Ортаны ашырамыз, жігіттер, ортаны ашырамыз, көкпар көтеріп келе жатыр. Таса. Еркей, Еркей, 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Жоғарғы мәре. Келі Келес ауданынан келген мына Нариман палуан. Кел, салымдап кет. О, сонау Алматы шаһарынан келген Айтулы атбегі Мұрат мырзаның атыменен, алматылық Мұрат мырзаның атыменен Келес аудандық мына Нариман палуан жоғары мәрені тастады. Төменгі мәре, палуан кел, салымдал. Палуандар, жас балалар тартса, боқтамаңдар өйтіп, ей. Қайсы-қайсың болса. Елібай мырзаның Айтулы атбегі Елібай мырзаның атымен Қаңлы Нұрбек палуан тастады төменгі мәре. Салым құтты болсын, Нұрбекжан. Жігіттер, мына көкпар тойдың басы Құран менен Алланың сөзімен басталған ойында кішкене боғауыз тоқтатайық, жігіттер. Ойна күл шауып болайық, салым бәріне жетеді. Айда енді айдалайын, палуан айда. О, жайдақ Сәкен қажының, Айтулы атбегі Сәкен қажының атыменен төменгі мәре. Аттың аты Қошбол, Қошбол Сайлама, Қошбол Сәулем дейді. Міне ат. Ерман палуан тастады мінекей. Жинал, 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 екей. Екей. 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Жоғарғы мәре. Айтулы атбегі Серік мырзаның Саршаян атты тұлпарыменен Алмас көкеміздің баласы Сартай палуан тастады мына команда көкпарының қас шебері. Сартай палуан тастады, салым құтты болсын. Төменгі мәреге екі пресс сабан апарып берейік, мына тойда қызмет қылып жүргендер. Көкпар көтеріліп кетті. Елмұрат палуан тақымында кетті көкпар. Ақтауға бір күн барармын, досымның көңілін табармын, бірге өткен Тастап, көкпар ауыстырамыз. Көкпар ауыстырамыз, жандос, осы салым келген. Палуан Шартақ қайда? Шартаққа көкпар ауыстырамыз, Шартақ қайда? О, Құрбан палуан, Ашық палуанның інісі, мінекей. Жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре. Құрбан палуан. О, бару келуі, мінекей. Жеңіс Төреші мырзаның аттары. Төменгі мәре, баласы Елмұрат палуан тастаса, жоғарғы мәре, атақты Ашық палуанның інісі Құрбан палуан тастады, мінекей. Көкпарды ауыстырып алайық. Мәре сызып алады, жетті, сәл сабыр қыламыз. Тастамай тұр. Тиме, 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 көкпары, тастамай тұр. Айдар, ұстап тұр жерде, Айдар. Жеңіс Төрешінің аттары, мінекей, барып келу салымды қойып жатыр. Салым құтты болсын, Жәке. Апарып тастаймыз ортаға. Қол ажыратып таста енді. Жәке, қараймыз жақсылап. Екі, екі, 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың. Бұдан алдыңғы салымды баруын төменгі мәре Жеңіс Төрешінің баласы Елмұрат болса, Қалдыбай мырзаның Айтулы атбегі Қалдыбай мырзаның атыменен тастаса, жоғарғы мәре осы Қалдыбайдың аттарыменен Ашық палуанның інісі Құрбан палуан тастаған болады, мінекей. Жеңіс мырзаның баптауындағы ат тұлпарлар. Сыйласайық барда өзгеше. Өмір, өмір бір күн өтер дөңгелек. Өмір, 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 өмір дөңгелек. Бүгін бармыз, ертең оны кім біледі? Мына мәреге сабылды апарып тастап, тастап қояйық. Өмір, өмір бір күн өтер дөңгелек. Қарғылмайды уақыт, бүгін бүгілме. Табылмайды бақыт іздемегенге. Өмір деген сынақ, өткенге қара. Өмір қымбат, бірақ сәттермен ғана. Өмір, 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 өмір бір келеді. Өмір балуан бақты болады. Төменгі мәре. Ардагер Елтай палуан көкеміздің баласы Мұхамеджан салды, төменгі мәре. Өтер дөңгелек. Өмір, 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 өмір дөңгелек. Бүгін бармыз, ертең оны кім біледі? Сыйласайық барда өзгеше. Өмір, өмір бір күн өтер дөңгелек. Көкпар келе жатыр, көтеріліп, айналайын палуандар. Бәрін сәл аштырайық. Шахта палуан, палуан қамшыны беріп қой, атқа қамшыны беріп жібер. Есеп, Еркей, Еркей, 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың. Сыйласайық барда өзгеше. О, Мұстафа көкеміздің баласы, Мейсақ палуан, жоғарғы мәре, ат кімдікі? Көк мойын Саттар ақсақалдың ерке торы атты сәйгүлігіменен Минисақ палуан тастады жоғарғы мәре. Төменгі мәре. Төменгі мәре Мұхамеджан, кел. Салымды алып кет. Шабен 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың келіп аласың дедім айналайын палуандар. Ассалаумағалейкум. Бегеділде. Бегеділде. Сағаттар болсын. Алла Қамшы табылғандарыңыз әкеліп берсеңіздер, Құрбан палуан қамшы тұсқапты. Теге, теге, теге. Міне, әмин. Ағам. Әр қайнағам, ағам деп ойлап жүрмін. Сол той. Әмин. Әмин, рахмет. Өсиет тұнған қарттар, қасиет тұнған жастары, әлемге әйгілі қазағы, бірліктің жолын бастады. Адамдық жайлап жеріндей, адамдық тұнған аспаны. О, атақты ардагер Елтай көкеміздің баласы, палуан Елтай көкеміздің баласы Мұхамеджан. Мұхаммедхан палуан. Құралбай ақсақалдың, Нұрбол палуанның әкесі Құралбай ақсақалдың атыменен Мұхаммедхан палуан тастады мінекей. Бойы бекем жар. Азулы асаба, Жаңабай Бақытжан мырза той той деген бір бата беріп тілегіңізді айтып кетіңіз, айналайын. Ауданның дәу тойларын ұйымдастырып жүрген Бақытжан палуан, кел. Тілек айт. Тоқта, бармайды, бармайды. Ассалаумағалейкум, ағайын. Жеңіс нағашы құтты болсын, ниет қабыл болсын. Құдай қаласа жол, той жалғасын таба берсін. Палуан құламасын, ат жығылмасын. Бүгінгі көкпарыңыз абыроймен өте берсін. Әумин, рахмет. Патшалардың асабасы емес, асабалардың патшасына айналып келе жатқан Бақытжан ініміз мінекей, рахмет, айналайын. Өсиет тұнған қарттар, қасиет тұнған жастары, әлемге әйгілі қазағы. Төменгі мәре. Айдолы Атбегі, белгілі кәсіпкер, іскер азамат. Елі бірлік Саңырау Серік мырзаның атыменен Мұқтаж көкеміздің баласы Назарбай палуанның інісі Жандос палуан тастады мінекей. Көкпар Ердос палуан тақымында, Ердос Жамақты болайын айналайын, Ердос палуан тақымында. Намыспен айбары, бұзылмаған қазақылық қаймағы, бірлігімнің бекемдігі айғағы. Екей, екей, 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Төменгі мәре. Төменгі мәре, елі бірлік Саңырау Серік мырзаның атыменен Жаңа талаптық Мұқтаж көкеміздің баласы Жандос палуан тастады мінекей. Жоғарғы мәре Нұрдос палуан кет, салымды алып кет. Ердос палуан. Көрсетпей көңіл тасасын, Көкпар көтер. Нұрбол палуан тақымында Құралбай көкеміздің баласы. Ердосжан, ат кімдікі? Шымкент қаласы кәсіпкер іскер азамат Азамат Азат мырзаның домбыра қасқатты сәйгүлігіменен жоғарғы мәре Ердос палуан тастады. Елдос палуан дейді мінекей. Саған құтты болсын, Елдосжан. Құрбан қожаның аты. Құрбан қожаның ақсақал аты. баласы жаңа талаптық Нұрбол палуан тастады. Көкпар көтеріп келе жатыр. Нұрбол, саған аттың егесі, келіңіз шартаққа. О, төменгі бері Саққөлдің Құрбанқожа ақсақалдың айтулы атбегі қазыналы қария Құрбанқожа ақсақалдың атыменен Құралбай көкеміздің баласы жаңа талап Нұрбол палуан тастады. Мінекей, саған құтты болсын, Нұрболжан. Көкпар сыртта жүр әлі. Жалауға тұрлып айдайын айдайын палуан. Ұлықбек мырза, шартаққа келіп кетсеңіз. Еңкей. О, Қаңлы Бекзат мырзаның айтулы атбегі Бекзат мырзаның Жұлдыз Құрал атты тұлпарменен атақты есім палуанның інісі Ерлан палуан тастады, мінекей. Бүгінгі тойда екінші салымы. Саған құтты болсын, Ерланжан. Шап айналайын, палуандар, шап. Өзіңнен өзің мені дұшпаным дейсің, мен сенен әлде қайда күштедім дейсің. Сендерде жоқтың қазір, бізде бәрі бар. Берекедегі Бекмұрат мырза аттарын сұрап жатыр, Ақжол палуан. Шартаққа алып келсеңіз. Іштерің күйсін. Бекмұрат мырза. Берілсе саған бәйге, тыныштық таба алмайды. Бетіңе күліп Томи палуаның бақыты болады. Көкмойындағы Афон мырза, көкпар алатын Афон мырза шартаққа келіп тұр. Осыдан кейін көкпар белгілеп аламыз. О, Сейілбек көкеміздің баласы Томи палуан басты міне көкпарды. Айналайын айда енді қамшыменен. Мұздаған екен, күніге іштарлыққа жүз барады екен. Өзінің өміріне риза жандар. Қызғанады екен. Дарбазадан келген айтулы атбегі Нұрпейіс мырзаның қазығына біткен жаңа ат, өткір атты тұлпарменен Рахымбай көкеміздің баласы Нұрбол палуан тастады, мінекей. Мұстафа қажы көкеміздің баласы Минисақ палуан тақымда келе жатыр көкпар. Көкпар белгілеп аламыз қазір. Бір көтеріп алшы көкпарыңды, бір көтеріп ал. Анан таумай Айда, айда, палуан айда, көкпар белгілейміз. Жігіттер, естімей қалдым демейсіздер. Киелі Келес ауданы Қырықсылдық ауылы Өткір көкеміздің баласы Абық палуан тақымда келе жатыр көкпар. Ішке шартақ қайда? Ішке шартақ қайда? Абық, шартақ қайда? Шартаққа Абық, тастама. Вот жігіттер, әрекет қылмаймыз, көкпар белгілейміз. Төменгі мәре дарбазалық Айтулы атбегі Нұрпейіс мырзаның қазығына біткен жаңа ат, өткір атты тұлпарменен Рахымбай көкеміздің баласы Нұрбол палуан тастаса, жоғарғы мәре Келес ауданынан келген Достық ауылы өткір көкеміздің баласы Абық палуан Мұсабек ақсақалдың атыменен тастады. Аттың аты Апачи дейді, міне ат. Есімеген елдігі. Дархандағы Ардақ кел көкпар алатын. Жа, көкпар алатын адам қайда? Алма. Жа, бата беретін Ақынбай көке келсеңші, кел, кел. Енді неше жылдан бір ат үстінде жүрсіз, кел. Палуан Әшім атамыздың баласы мына Ақынбай көкеміз бата берейін деп отыр. Ал, айналайын. Жер. Сен барсың ба? Балам ғой, бәрі бір ғой. Мынау айналайын. Айналайын Бақытжан. Мынау ниет қылып алып отқан көкпарың құтты болсын. Құда қаласа, мынау Алла нәсіп қылып, Алладан ниет тілесең, Алла тілеуіңді берсін. Әрдайым шаңырақтарында шаттық, той болсын, Құда қаласа, ниет тілесең, Алла тілеуіңді берсін. Аумин, Аллахым. Аумин. Тағы да жаңағы көкпар алады, тағы екінші кім еді? Ардақ па? Екеуі де басында көкпар батаны бірақ берейік деп. Ардақ мырзаға басты көкпарда. Ақынбай көке тағы бата береді екенсіз. Ал, айналайын Ардақ бауырым, мынау ниет қылып алып отқан көкпарың құтты болсын. Шаңырағыңда шаттық болсын, Алладан ниет тілесең, Алла тілеуіңді берсін. Қырықтың бірі Қыдыр, мыңның бірі Уәли дейді. Бұл көкпар бергеннен ешкім кембағал болып қалған емес. Алла ниетіңді қабыл қылсын. Аумин, Аллаху акбар. Аумин, рахмет. Ниетің қабыл болсын. Болды, болды. Көкпар тастай салайық енді. Ортаға апарып тастаймыз. Жалауды көтереміз, Жәке. Егей. Егей, 20-шы пар салым, 20 мың теңгені барып аласың, 20 мың теңгені келіп аласың. 50 долларды келіп аласың. Шап айналайын палуандары. 20-шы жалау салым. Мына көктен түсіп жатқан дүние жоқ, осы көпшіліктің болып жатқан той. Қазағым тойшыл қауым жақсы еді. Осылай ұрпағынан ақ сенеді. Балдары өссе елді жинап, көкпарменен ата-баба рухына ас береді. Ал палуандардың делебесін қоздырсыншы, Наргенже әнші қыздың жақсы өлеңі деп, Наргенже қыздың әнін қойып қояйын. Шап! Жиырма мың теңгені барып аласың, 50 долларды келіп аласың дегеніміз айналайын. Төменгі мәре есеп. 50 долларды келіп аласың. Қаттырақ әрекет қылыңдар, айналайын палуандары. Көкпар алған Ардақ палуан, кел, шартаққа келіп кет. Көтер көкке туыңды, ана жер айбыныңды танып. Көкпар Бағлан палуан тақымда келе жатыр. Сен айғыныңды танып. Шанаққа қылсын еліме ай күнімді жарық. Айда енді, торлап айда енді. Алашұлы қанызыңды танып. Таста, қол азырақ таста. Еркей, еркей, 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың. Ал түспеген ба? Әлі көкпар қолда екен. Барыбы Шымкент қаласы, кәсіпкер, іскер азамат Азат мырзаның домбыраға асқатты тұлпарменен төменгі мәре Әфсаттар палуан тастады. Мінекей, Әфсаттардың бүгін екінші салымы тойда. Салым құтты болсын. Есеп. Еркей, 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың. Жоғарғы мәре. Тегіс жылдық Құралбай ақсақалдың айтулы атбегі, қазыналы қария Құралбай ақсақалдың атыменен Келес аудандық Бағлан палуан тастады, мінекей. 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың дедік, айналайын палуандар. Көкпар көтеріліп кетті. Бер енді қамшыны. Дарханнан келген жақ көкпар алған Ардақ шартаққа келіп кетші. Жаралған рухпен намыстан, жұдырығымен уыстаған, алаштың ұлы туыстаған арыстан. Нариман мырза, Нариман палуан басып келеді. Қайсарлық қанда қайнаған сенім сылсың алғанда қазына берілме азамат. Көкпар қалды палуан тақымда дейді. Міне көкпар. Айда, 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 айда. Жақ Қажы Өмір баласы, Орта Азияға белгілі қалды палуан тақымда көкпар. Қаса, есеп, 10 000 теңге. Еркей. Еркей айлай палуан 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың. Төменгі мәре, салға палуан кел. Атақты ардагер, ардагер Елтай палуан көкеміздің баласы, Мұхаммедхан палуан төменгі мәрені тастаса, жоғарғы мәре, Жақ Қажы көкеміздің баласы, о Абайлық, Келес аудандық Ермахан көкеміздің Есен мырзаның баптауында тұлпарменен Жақ Қажы көкеміздің баласы Ғалымжан палуан тастады, мінекей. Есейді. Төменгі мәре, Елтай көкеміздің баласы әкесінің баққар атты тұлпармен тастаған болады, мінекей. 10 000 теңге барып аласың, 10 000 теңге келіп аласың дедік, айналайын палуандар. Ey dilimin қосып үпір. Айда, айда, Құрбанжан, айда. Тобаға түспей басылмас ойдағы ханның шүкір. Сырт атса, кіргізіп береді. Есеп таста. Екей, екей, 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың. О, Береке ауылдық белгілі кәсіпкер, іскер азамат Бекмұрат мырзаның атыменен Ашық палуанның інісі Құрбан палуан тастады. Аттың аты Байторы. О, салым келгеннен кейін, жігіттер, төрт пар салым қалады. Естімей қалдым демеңіздер, төрт пар салым. О, Нариман мырзаның, Айтулы Атбегі Нариман мырзаның, Ходи мырзаның баптауындағы тұлпарменен келуін Димаш палуан тастады, мінекей. Салым құтты болсын, Димашжан. Осы салым келгеннен кейін төрт пар салым қалады, жігіттер. Ақыры жақындап қалды. Төменгі бәрі Айтулы Атбегі, Қазыналы қария Ұлықбек ақсақалдың Бектор атты тұлпарменен жаңа талаптық Мұқтаж көкеміздің баласы Жандос палуан тастады, мінекей. Көкпар көтеріп келе жатыр. Таста. Еркей, еркей, 10 000 теңгені барып аласың, 10 000 теңгені келіп аласың. Төменгі мәре Айтулы Атбегі, Қазыналы қария Ұлықбек ақсақалдың Бектор атты тұлпарменен Жандос палуан тастаса, інісі Келуін Назарбай палуан. Жоғарғы мәре. Назарбай кімнің аты? О, Байлар Жандар Бақыт мырзаның атыменен Келуін Мұқтаж көкеміздің баласы Назарбай палуан тастады. Баруын інісі, қайтуын ағасы тастап жатыр, мінекей. Салымдар құтты болсын. Қазір ғана көкпар алған Ардақ бауырымыз, Дархан елді мекенінен Ардақ бауырымыз 3 ақпан күні осы, дәл осы Әшім ата ат шабарында көкпар береді. Көкпардың алғаш жалау салымы 100 мыңнан басталып, армен қарай 30 000 теңгеден қума болып шабылады. Естімей қалдым демеңіздер, өгіз өлді салым, түйе бастаған тоғыздармен аяқталады. 3 ақпан күні бүгін көкпар алған Ардақ бауырымыздың көкпар тойы өтеді осы жерде. Көкпар Рахат палуан тақымында, мұны рахаттанып басып алды. Айда енді, Рахатжан, айда. Үш пар салым қалады осы салым келгеннен кейін, жігіттер, естімей қалды демеңіздер. 3 ақпан күні бүгінгі көкпар алған Ардақ бауырымыздың көкпар тойы 100 000 теңгеден басталып, 30 000 теңгеден қума болып шабылады. Ақыры түйе бастаған тоғыз, өгіз бастаған тоғызбен аяқ болады. Көкпарға, тойға, тамашаға өтіңіздер. Жеңісбек палуан. Жантай палуан тақымында көкпар. Қошқар көкеміздің баласы. Жантай палуан мықты болады. Hayda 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 hayda. Үш бар салым болады жігіттері. Жәке не болды? Еңкей. Еңкей 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. О, Қарақалпақтан келген. Қарақалпақтан келген Байманғажының атыменен Қошқар палуан көкеміздің баласы, Нұрғиса палуанның інісі Жантай палуан тастады мінекей. Жантай жан, ниет салым құтты болсын. Аттың аты Дракон дейді. Жеңіс төреші пасымдарға аттап келсін деп жатыр. Еңбектен келген Айтұлы Атбегі Жақсылық мырзаның атыменен Рахат палуан тастаған болады мінекей. Төменгі міне. Көкмұрат, Көкпар Елмұрат палуан тақымында кетіп бара жатыр. Жеңіс аға, той егіз, кеп тұрыңыз қазір, тілек айтасыз. Жандос, көкпар шаптырмаймыз. Той егесі сөз беріп алайық. Тікелей қарай айда, шартаққа айда, шартаққа. Айда, айда, айналайын, палуан, шартаққа айда, шартаққа айда. Шартаққа айда, айналайын, палуан, мәреде өтсең ол шартаққа айда. Есеп. Тіке айда. Нариманжан тіке айдай бер. Төменгі мәре Бақыт көкеміздің баласы Елмұрат палуан тастаса, Қоңыр төбеден келген Бауыржан, Бауыржан врачтың атыменен жоғарғы мара Елмұрат палуан тастады мінекей. Айналайын палуандар, мына тойдың иесіне, ас иесімен тәтті дейді. Мына тойдың иесі Жеңіс ағамызға сөз кезегін берейік. Осы мына көкпарды қызықтырып. Жоғарғы мәре Нариман палуан Абайдан келген Ермахан мырзаның атыменен Ақ кірпік атты тұлпарменен Нариман палуан тастады мінекей. Есей мырзаның баптауындағы тұлпар. Жеңіс аға, келіңіз. Ассалаумағалейкум. Көкпар сүйер қауым, құда қаласа бүгін мына көкпарға бәрін жиылып келгендеріңізге рахмет ниет қылып, мына кішкене екі ұлымыз құда қаласа келешекте жақсы-жақсы кәсіптердің егесі бола берсін. Мына көкпарға ниет қылып салым тігіп отқандардың баршаңызды тойда қайтсын, құда қаласа. Ойнап күліп, ат жығылмай, палуан сырғымай, әдемілеп шауып алыңыздар өгіз өлділерді. Салымды болған ат бегілер мен шабандоздар салымдарың құтты болсын. Үйлеріңе, әке шешелерің алдына, бала шағаларыңның алдына аман есен жетуді Алла тағала нәсіп қылсын. Аумин. Аумин. Көкпар беру қиын емес мына заманда. Жеңіс көке, ағайын туған туысқан аман болса жоталердей. Өзіңізді кішкене кезден көріп өскен ағам едіңіз, жүрген жансыз өмірден жапа көрмей. Келесі жылы жеңшем тағы да егіз ұлды туып берсін. Көпшіліктің берген батасы қата келмей. Өзіңді алғидың санын көбейтіп тоқтатпағын, ұл той беріп қойдым деп жата бермей деп Жеңіске бір қол соқпайық. Ақырының алды. 10 мың теңге бар боласың, 10 мың теңге келіп аласың. Шап айналайын палуан. Өгіз өлдінің алды. Біреулер сыр айтады, біреулер мұңайтады. Біз кейде өмір сүреміз, осы жұрт не айтады? Бауырға сенбейміз кейде, бөтенді шын айтады деп. Алайларына балуан әрекет қыл. О, Тайыр көкеңіз, Береке ауылының төбе биі мінекей. Көженің қою түбінде болады деп, мына әдемі тілек өзіңізден тыңдайық. Ассалаумағалейкум, көкбасшы қауым. Жеңіс інім, бауырым, той құтты болсын, Құда қаласа. Мына Алла беріп, елге той беріп жатқан екенсің. Құда қаласа, онда ана мынаудың қолынан келмейді. Алладан тілеген, Алладан жалынған адамның қолынан келеді. Тойың той болсын, әрдайым жақсылық болсын, тойың той болсын. Амин, рахмет көке. Атанда болдың адамша, сөйлеткен сөзді садамда. Көкпар Бақытжан палуан тақымды айналайын мына. Төменгі бәрі есеп. Төменгі бәрі Запчас Тифон мырзаның атыменен Бақытжан палуан өгіз өлдің алдын тастады мінекей, ардақты ағайындар. О, салым келген екен, өгіз өлді салымды атаймыз, жігіттер. Естімей қалдым демеңіздер, ат аттарын ауыстырып алыңыздар. Түсірген мұсылманға Алла Құран өлең сөз болса тармағынан, Жеңіс ағамыз ел жинап көкпар беріп, мұны палуандар жиылып келді жан жағынан. Ұлдарымыз топтан оссын ардағынан, келін түсін әулетке балтан бармағынан. Қашанда біздің қазақ үміт қылады, өсірген әр қызы мен балдарынан дейді. Осы ата-ананың ақ үмітін ақтайтын балдарымыз атқа қонсын деп міне тілек білдіріп жатырмыз. Елнұр палуан мықты бол енді. Төменгі мәре, Бақытжан палуан келеді. Запчас, Запчас Кика мырзаның атыменен келі ауданнан келген Бақытжан палуан тастады мінекей. Қамшы түсіп қалды, томағыңдар болса әкеліп берсеңіздер. Береке ауылда міне батыр тағасы қайда? Бағана тойдың басында айтып ек, батыр нағашы. Айда, айда, айда. Таста енді қол азырақ, таста. Еңкей, еңкей, өгіз өлді салым. Мұхтар жездесінің, күйеу бала Мұхтар күйеу баланың бір танасын бар боласың. Береке ауылдық Батыр мырзаның 20 мың теңге бір қойын келіп аласың. Исабек көкеміздің баласы, жоғарғы мәре, елі бірден келген Тәңір мырзаның атыменен Исабек көкеміздің баласы Елнұр палуан тастады мінекей, өгіз өлдің келуін. Өгіз өлді салым, Мұхтар күйеу баланың бір танасын бар боласың. Батыр мырт нағашының бір қой 20 мың теңгесін келіп аласы айналайын палуандар шап. Биік болса әрқашанда рухымыз, айналамыз ұлы елге мықты біз. Жарыстардың бас бәйгесін аламыз, бар әлемнің алды болып ұлтымыз. Чемпион қазақтың. Көкпар Назарбай палуан тақымда. Көкпар Назарбай палуан тақымында кетіп барады. Мықты бол енді, Назарбайжан, мықты бол. Чемпион қазақтың ұлдары, чемпион қазақтың қыздары. Төменгі мәре есеп. Биікте қазақтың көкте әрқашан, биікте қазақтың көкте отырады. О, бір Алла беретұғын талап қайда? Атбегілер елді аузына қаратпай ма? Өгіз өліп салымға ие болған тасқұдықтық айналайын Марат қайда деп жатырмыз. Ерман палуан тақымында көкпар. Айда, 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 айналайын. Әлібек қоймашы көкеміздің баласы. Батыр Бағлан палуанның інісі Ерман палуан тақымында келе жатыр көкпары. Өгіз өлді салым. Айда, айда, Ерманжан кеп қалдың, айда. Айда, айда. Таста, есеп, есеп. Төменгі мәре, төменгі мәре. Айтулы атбегі. Тасқұдықтық Марат Мырзаның тау торы атты тұлпарыменен жаңа талаптық Ержігіт Мырзаның баптауындағы тұлпар тау торы жаңа талаптық Назарбай палуан тастады мінекей. Мұқтаж көкеміздің баласы. Жоғарғы мәре Әлібек Тойбашы көкеміздің баласы Батыр Бағлан палуанның інісі Ерман палуан. Ат кімдікі, Ерман? Жайда Сәкен Мырзаның атыменен тұлпарменен жоғарғы мәре 20 мың теңге бір қойға Ерман палуан тастады мінекей. Көкпарды алдырайық, жігіттер, көкпарды алдырайық. Көкпарды алдырың да бері қарай. Рахмет айналайын палуандар, аттегілер, аман есен жарықпарда үйлерге аман есен жетіп алыңыздар, той көріңіздер. 3 ақпан күні Ардақ бауырымыздың көкпар тойы осы жерде өтеді. Әшім ата шабарында.